Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамының Түркістан облысы бойынша филиалының ұйымдастыруымен сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және жою қызметкерлердің құқықтарын қорғау және ынталандыру бағыты бойынша халықаралық қазақ-түрік университетінің кіші залында жиын өтті. Ұйымдастырылған шара барысында сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігі департаментінің басшысының орынбасары Ғанижан Асанұлы азаматтарға арналған үкімет мамандарына сыбайлассыз өмір сүру жолын ұғындырды. Облыстағы қылмыстар бойынша статистикалық мәліметтерге көңіл аударатын болсаңыздар, 2016 жылы біздің облыста 209 қылмыс жасалған екен, 2017 жылы бұл көрсеткіш шамамен 2 есеге өсіп, 2018 жылы 2017 жылмен салыстырғанда 4 есеге дейін азайды. Ал биылдың өзінде 7 айда 56 факт тіркеліп отыр. Бұл орын алған құқықтық бұзушылықтардың арасында бұрынғы сіздердің әріптестеріңіз де бар. Яғни 2017 жылы Төле би аудандық жер қатынастық кадастры бөлімінің басшысы Жеткеров сот үкімімен айыпты деп танылып 5 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айырылған болды. Жалпы кеше өздеріңіз жолдауды естідіңіздер, тыңдадыңыздар. Мемлекет басшысының айтып жатқаны билік өкілдері, мемлекеттік орган болсын, квазимемлекеттік сектордың субъектілері болсын, барынша халыққа жақын болу керек. Яғни сіздерге мемлекеттік қызметшілерге, бюджеттік мекемелер қызметшілеріне мемлекет тарапынан сенім тапсырылған уәкілеттілікті теріс пайдаланбау, барынша халыққа жақын болу. Осы тұрғыда біздің департамент тарапынан қоғамдық бақылау картасы іске асырылған. Сонымен қатар жиында сөз алған азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамының төрайымының орынбасары Біржан Жүнісов атқаруға тиісті міндеттерді атап өтті. Сіздермен қатарлас, өздеріңіздің қатарларыңызда жүрген, сіздердің әріптестеріңіздің қандай жағдайда болып, бүгінгі күні қайда, қандай іс болып жатқандарын. Енді біздің корпорация тарапынан да осы жемқорлықтың алдын алу мәселесі бойынша істелінетін шаралар өте көп. Республикалық деңгейде, облыстық деңгейде ол мәселелер бізде күнделікті жұмыс барысында бірінші тақырып болып отыр. Енді Ержан Жеңісбекұлы айтты жаңа, 100-ден астам іс шара өтті деп, ол іс шараның саны емес, бізге сапасы болу керек. Біздің халыққа қызмет көрсететін мекеме болғаннан кейін біз соны бір басты принциптердің бірі ретінде ұстауымыз керек. Әр маманның құлағына жеткізуіміз керек осы мәселелердің барлығын. Олар өздері соны түсініп білу керек. Қазір барлығы ашық, барлығы жариялы түрде жасалынатын нәрсе, біз халыққа қызмет көрсеткеннен кейін тек қана соны абыроймен таза, сапалы, саналы түрде жасайтын болсақ, біздің тарапымыздан мен ойлаймын, ешкім де сіздерге жала жауап, біздің әріптестерге ондай жағдайлар болмайды деп. Сондықтан бүгінгі көтеріп отырған мәселе өте орынды, дер кезіндегі мәселе. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.